Түсіреді ғой. А, солай. Е, айтпашы, кеше маған кім келген білесің ба? Кім? Кім деші? Кім? Ферри келді ғой. Кетші, кетші. Не істеді деші? Не істеді? Көпіртіп, көпіртіп тайтты. Қызық жағдай, нөмірі 3-ші және нөмірі 7-ші балабақшаның бүлдіршілері бір-бірімен келіспей ерегесіп қалыпты. Енді кездесу үстінде. Ей, сендер ма 8-ші балабақшаның бөпесі? Ей, конкретно сосканы жасап кетіпсіңдер ғой, ей. А? Ей, бұттарыңа памперс киіп жүрсің ба, достойный бөпе болсайшы, ей. Жүре алмайсың ба, памперсін шешіп та, дұрыс па? Ей, сөйлеше, тілің жітіп қойдың ба, не? Ей, нағыл деп отырсың, ей, 3 айлық бала қалып кетші мынаны. А, 3 айлық бала ма? Е, 3 айлық балаға тыңдап